Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабек. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріміз. Нұра өзені тасып, бір күнде астан кестені шыққан Нұра ауданының тұрғындары бүгін жаңа үйлеріне кірді. 5 айдан бері бөтеннің есігін жағалап жүрген халыққа облыс басшысы баспана кілтін табыстады. Облыстық тіл жанашыры байқауы мәресіне жетті. Сайысқа 40-қа жуық үміткер қатысқан. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театры 84-ші маусымның шымылдығын ашты. Театр маусымының дәстүрлі кезеңі жазушы драматург Думан Рамазанның Оларман спектаклімен басталды. Нұра өзені тасып, бір күнде астан кестен шыққан Нұра ауданының тұрғындары бүгін жаңа үйлеріне кірді. 5 айдан бері бөтен есігін жағалап, қыста далада қаламыз ба деп үрейленген халыққа облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков бастаған бірнеше шенді келіп, баспана кілтін табыстады. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков көктемгі тасқыннан зардап шеккен Нұра ауданына ат басын тіреді. Су жаңа қаздай дізілген үйлердің бірінде қалдырмай кіріп, суымен жарығы тартылған баспаналарды көріп, көңілі көтерілді. Тұрғындармен сөйлесіп, қаладан әкелген базарлығын табыстады. Үйіндінің астында қалған ауылдың суы құрғап, қаздары бақта аралап жүр қазір. Халқы қуанып, іргетасы биік үйлердің иесі өздері екеніне сенер-сенбес күйде. Үш айда арқаның аязды қысына сақадай сай болған ауыл жұрты әкімнің сапасына алаңдамаңдар деген сөзіне үміт артатынын айтты. Қуанышымда шек жоқ десем болады мінекей бүгін. Рахмет осындай барлығыңызға да санау жерден келіп, осындай тіршіліктеріңізді, барлықтарыңыз, барларыңызды білдіріп, осындай далаға тастамай, осындай тіршілік қылып. Мінекей енді не айтсам екен енді. Енді әжептәуір бала шағам бар, енді көңіл сыйса бәрі де сияқты дейді ғой енді. Кішкентай демеймін, үлкен демеймін, Құдайдың бергені шүкіршілік тәубе. 9 ауданның 2000 отбасын еңіреткен су тасқынынан Нұрада 29 отбасы далада қалған еді. Екі жанұяға қоғамдық қордан ақша бөлініп, үй тұрғызылса, қалған 27 баспанаға бюджеттің қаржысы жұмсалыпты. Үкімет тарапынан 200-ден астам миллион теңге бөлінген болатын. Жаңа айтып едім, 27 үй жаңадан салынды, соның ішінде 2 пәтерлі үй, сонымен 29 пәтерлі тапсырылды. Ауылда тағы бірнеше нысанның құрылысы жалғасып жатыр. Облыс басшысы қарашаға дейін топан судан зардап шеккен аймақтағы барлық халықты баспаналы етеміз, жылатпаймыз деп серт берді. Күлезе Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қоршаған ортаға зиян келтірген ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамынан үкіметке 2 миллиард теңгеге жуық шығын өндірілетін болды. Қарағанды облыс экология департаментінің кезектен тыс тексерісінің нәтижесінде кәсіпорынның сыртқа тастаған зиянды қалдықтары шамадан артық болғандығы анықталған. Табиғатты қорғау прокуратурасының талабына орай Қарағанды облысы экология департаменті АМТ компаниясына кезектен тыс тексер жүргізді. Нәтижесінде компания қоршаған ортаны ластайтын заттар эмиссиясын рұқсат етілмеген көлемнен шығарғандығы анықталды. Шамадан тыс зиянды қалдықтар үшін АМТ енді үкіметке 2 миллиард теңгеге жуық айыппұл төлейтін болады. Соттың үкімі бойынша ArcelorMittal Теміртау компаниясы табиғатқа зиян келтірген үшін 1 миллиард 709 миллион 363 мың теңге шығынын өтейтін болады. Қарағандыда сотталып жатқан Шахтер футбол клубының баспасөз хатшысының ісіне қатысты куәгерлер сұралуда. 9 айыпқа қатысы бар деген Мансұр Қалиевтің кінәсіздігін үш қорғаушысымен бірге өзі де дәлелдеуде. Ұйымдасқан қылмыстық топтың жетекшісі деп айыпталған Мансұр Қалиевтің сотында 2 куәгерден жауап алынды. Қарашаның 3 күнгі оқиғаны баяндаған олар букмекерлік кеңсеге бетперде киіп, қару қолданған 2 белгісіз азаматтың шабуыл жасағанын айтады. Әкімшілік қызметкері мен күзетшісіне қоқан-лоққы көрсеткен белгісіз адамдар кеңсенің 40 мың теңге көлеміндегі ақшасын қолды еткен дейді. Обратите внимание на лиц, сидящих на скамье подсудимых вот здесь и по правую руку от вас. Если из них лица, которые на совершенно наблюдение, кого-либо вы сейчас узнаете? Бірақ қылмыскерлерді куәгерлер таныған жоқ. Сұралған екінші куәгер ойынға берілгені соншалық букмекерлік кеңседегі текетіресті байқамапты да. Түрін көрген жоқпын, өйткені бетпердеде болған. Тапанша ұстап тұрған азаматты көрдім. Орта бойлы, ірі денелі азамат. Қазір тани алмаймын, есімде жоқ. Бір жылдан бері абақтыда отырған Мансұр Қалиевтің кінәсі дәлелденсе, 28 жастағы қарағандылық азамат 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Облыстық тіл жанашыры байқауы мәресіне жетті. Сайысқа 40-қа жоқ үміткер қатысқан. Шара барысында жеңімпаздар 4 номинация бойынша марапатталды. Тіл додасында мемлекеттік тілді насихаттауға үлес қосқан жандар қатысты. Тіл жанашыры байқауы 3 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Сайыс қазақ тілінің өркендеуіне атсалысып жүрген түрлі сала мамандарының арасында өткізілді. Аталмыш шара елбасының 2025 жылға дейін халықтың 100%-ға жуығы мемлекеттік тілді білу қажет деген тапсырмасына орай атқарылды. Дәстүрлі байқауда мемлекеттік тіл мемлекеттік қызметте тіл жанашыры, үздік телехабар, тіл майталманы деген номинациялар белгіленген. Тіл халықтың болмысы, асыл мұрасы, тарихы мен тағдыры ұлттың ары мен жаны. 100 нақты қадам ұлттық жобасында да ұлт тіліне ерекше ден қойылған. Сайыс қорытындысында 6 адам жүлдегер ретінде танылды. Ал ең жоғарғы сыйлық тіл майталманы номинациясын облыстық телеарнаның тілшісі Сағат Батырханова иеленді. Сағат апай республикалық ақпарат құралдарында еңбек еткен, қазақ тіліндегі балабақша мектептер ашуды тұңғыш көтерген тілшілердің бірі. Жеңімпазға 500 мың теңгелік сертификат берілді. Егер де мемлекеттік тілді білмегендер қатаң жазаланса, тіліміздің өрісі кеңейер еді дейді Сағат Сыдыққызы. Тілбұзарларға, қателіктер жіберетіндерге, дұрыс сөйлемейтіндерге, өздерің байқасаңдар, қазір журналистердің ішінде ың деген әріпті айтпайтын журналистер бар. Сондықтан осының барлығын жөнге салып отыратын, айыппұл салып, келесі жол ол қателікті қайталамайтындай естерінде қалдырса, сонда тіліміз нағыз өзінің мәніндегі, өзінің деңгейіндегі мемлекеттік тіл болар еді. Тіл жанашыры байқауы ел азаматтарының мемлекеттік тілге деген құрметін арттыруда. Жүлдегерлер енді шыққан биігінде қалып қоймай, болашақта да қазақ тілінің мүддесін қорғауға атсалыспақ. Жаңабек Нарып, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал жергілікті билік өкілдері халық қалаулыларының алдында жылы маусымнан дайындық жұмыстары туралы есеп берді. Ала жазда атқарылған шаруа шашетектен елдің бетке ұстарлары бас қосқан мәжіліске біздің де түсіру тобымыз барып қайтты. Шенеуніктердің айтуы бойынша барлығы да жоспар бойынша жүріп жатыр. Депутаттардың алдында қала әкімінің орынбасары да есеп берді. Бүгінгі мәжілісте жылу желілерінің қайта қалпына келтіру жұмыстарының қалай жүріп жатқандығы ғана емес, жалпы әкімшілік нысандардың қысқы дайындығы да сөз болды. Тұрғын үйлердегі жылу мәселесіне жекелей тоқтады. Егер де көп қабатты үйлерде басқару формалары бар болса, онда коммуникациялар мен мәселелер туындамайды деген сөз. Ал ешқандай да басқару формаларына жатпайтын үйлерде әрине қысқы дайындық жоқ десе де болады. Қыс шанасын жаз сайлайтын тұрғындар енді ғана қозғалуда. Дегенмен де олардың біраз желілерді тәртіпке келтіруге уақыттары бар. Бүгінгі таңда қаланың қысқа дайындығы 90%-ды құрап отыр. 25-ші қыркүйектен бастап теплотранзит Қарағанды жауапкершілік шектеулі серіктестігі магистралды және бөлімдік желілерге ыстық су жібере бастайды. 1-ші қазаннан бастап жылу маусымын іске қосуға дайынбыз. Атқамінерлер жылу маусымына дайындық жұмыстарын талай рет тексерген. Оның үстіне бұл кезеңде коммуналдық нысандарды, тұрғын үйлерді, ұйымдарды қадағалау жұмыстары үнемі назарда болады. Өз кезегінде халық қалаулылары ұсыныстарын айтып жатады. Сондай-ақ олардың орындалуын да қадағалап отырады. Себебі бұл көз жұма қарайтын мәселе емес. Бұл бәрінен бұрын кіші елді мекендер жарықпен сенімді түрде қамтамасыз ету қажеттілігі болып табылады. Ал жылу ресурстарының рационалды шығындарын азайту мақсатында жылу желілеріндегі ақау шыққан құбырларды алшақтату жұмыстарын жүргізу қажет. Одан басқа да жөндеу жұмыстарына байланысты қазылып тасталған асфальтты мердігерлердің қайта қалпына келтіру де қазіргі таңдағы басты мәселелердің бірі болып отыр. Сондай-ақ депутаттар Нұркен Әбдіров даңғылы бойындағы қайта қалпына келтіру жұмыстары бойынша белсенді түрде шара қабылдау қажет деді. Бұл көше бойында мемлекеттік нұрлы жол бағдарламасы арқылы жұмыстар жүргізуде. Бұл туралы бұрынғы энергетик мамандар да айтудан жалығар емес. Олар тіпті қала әкіміне де бірнеше ұсыныстар айтып хат жолдаған. Ал мына нысандар, яғни Ленин, Гоголь, Бейбітшілік бульвары, Әлиханов және Лавадай көшелеріндегі желілік нүктелер бар жерге көп адамдарды жұмылдыру қажет. Ол жерлерде техника мен адамның көптігі сондай, әдеттегі жылу маусымының басталу кезінде бұл жұмыстарды атқару мүмкін емес. Ол жерде кезекпен жұмыс істейтін тағы да бір топты жасақтау қажет. Осылайша көптің көкейінде жүрген мәселелер айтылып, ұсыныстар мен пікірлер де тыңдалды. Ең бастысы, халық қалаулылары өгізде өлмейтін, арбада сынбайтын жолды таңдаса болғаны. Мирүрт Балкиева, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды қаласының екі көшесіне Ұлы Отан соғысының батырлары Бауыржан Момышұлы және Сабыр Рақымовтың есімдері берілетін болады. Естеріңізге сала кетсек, тамыз айындағы қалалық мәслихаттың кезекті сессия отырысында бұл сұрақты халық қалаулылары көтерген болатын. Нәтижесінде депутаттардың ұсынысы мен қала әкімінің қаулысы Қазақстан Республикасы үкіметі жанындағы аномастикалық комиссиясының қарауына жіберілді. Айта кету керек, ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойына орай үкімет көше атауларын өзгертуге жарияланған мораторий уақытша алынып тасталған болатын. Мерейтойға орай жылжымайтын нысандар мен көше атауларына кеңес одағы батырларына атын беру тапсырмасы қойылды. 2015 жылдың 18 тамызында Қарағанды қаласының екі көшесінің атын өзгерту туралы қоғамдық тыңдаулар өткізілген болатын. Бұл тыңдаулар Қазақстан Республикасы үкіметінің тапсырмасын орындауға негізделген. Жеңіс күнінің барша халық үшін маңызы зор. Өскелең ұрпақтың бүгінгі күндегі басты парызы өткен тарихты ұмытпау, ұрыс даласында қаза тапқан және бүгінде көзі тірі ардагерлерді құрметтеу. Осылайша алқалы жиынға қатысқан көпшілік бір ауыздан қаламыздағы 137-ші есептік орамды Бауыржан Момышұлы атымен атаса, Луговая көшесі Сабыр Рақымовтың есіміне өзгертілді. Енді депутаттардың қолдауына ие болған бұл ұсыныс аномастикалық комиссиясының бекітілуіне жіберілді. Ал Қарағанды облысында менің депутатым атты мобильді жоба енгізілмек. Сайлаушылардың жаңа жоба арқылы депутаттарға өз ұсыныстарын еркін жеткізуіне мүмкіндік туады. Мобильді бағдарламаның авторы 32 жастағы өңірлік депутаттар одағы қорының атқарушы директоры Шыңғыс Лепсібаев. Шыңғыс шетелге іссапармен жиі шығады. Сонда байқағаны, шетелде депутаттардың жұмысы көп болса да, өз істерін жауапкершілікпен атқарады. Ал Қазақстанда сайлаушылар өздерінің округінен сайланған халық қалауларын танымайды. Тың ұсыныс депутаттардың халықпен қарым-қатынасын жақсартуға септігін тигізбек. Біздің тапсырма депутаттардың жұмысын жетілдіруге арналған. Біз ешкімді аңдып, құпияларын жаһанға жариялауды мақсат тұтпаймыз. Жаңа жобаны қолдану өз еркінде. Алайда халықпен кім тығыз жұмыс жасайды, соның жұмысы алға басады деп ойлаймын. Мобильді бағдарламаны әлі еш мемлекет қолданбаған. Әзірге бұл жоба ғана. Аталмыш шараны аймағымызда қазан айында іске асыру жоспарлануда. Ол бірден үш қалада Қарағанды, Саран, Теміртауда атқарылады. Тың ұсыныс облыстағы тәжірибелі депутаттардың арасында жүргізіледі. Егер бұл іс сәтті жүзеге асса, республика көлемінде жалғасады. Жаңа бағдарлама смартфон, iPhone сияқты заманауи байланыс құралдарына енгізілмек. Қоғам өздерінің ұсыныс пікірін еркін ұсына алады. Қажетті ақпарат алуға да мүмкіндік зор. Халықпен ашық байланыс орнатуға да жол ашылады. Нұр Отан кеңсесінде өткен бағдарламаның тұсаукесеріне парламент және облыстық мәслихаттың депутаттары қатысты. Бұл жаңалыққа халық қалаулылары қызығушылық танытып, қолдау білдірді. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еліміз бойынша қызылшамен ауыратындар саны артқан. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда соңғы 8 айдың ішінде 9.5% көбейді. Біздің облысымыздағы аурудың үлес салмағы аталмыш санның жартысынан асып түскен. Еске сала кетсе, қызылшаға қарсы егу науқаны осы жылдың ақпан айынан бастап жүргізілген. Алайда кей облыстарда вакцина салынған жасөспірімдердің денсаулығы күрт төмендеуіне байланысты мамандар жұмыс тоқтатуға мәжбүр болған. Еліміз бойынша 1-ші қазаннан бастап қызылшаға қарсы егу басталады. Бұл жұмыстармен бірнеше топ айналысатын болады. Айта кетелік, егу жұмыстарын жүргізетін медициналық қызметкерлердің барлығы да арнайы тестілеуден өтеді. Олардан жоғары жауапкершілік талап етіледі, дейді облысымыздың бас дәрігері Ержан Нұрлыбаев. Бүгінде бүкіл әлем бойынша қызылшамен ауыратындардың саны артқан. Сондықтан денсаулық сақтау министрлігі қосымша вакцина салу туралы шешім шығарған болатын. Қазір біз облыс бойынша дайындық жүргізіп жатырмыз. Оның ішінде ақпараттық түсіндірме жұмыстары да кіреді. Білім басқармасының басшылары денсаулық сақтау ұйымының өкілдері ұйымдастырған жиында түрлі сауалдар қойды. Себебі оқытушы қауым соңғы вакцина егілген кездегі жағдайды әлі ұмыта қойған жоқ. Мамандар 15 пен 19 жас аралығындағы жасөспірімдерге қосымша екпе тек ата-ананың рұқсаты арқылы ғана салынады дейді. Вакцинаның жарамдылық мерзімі 2016 жылдың тамызына дейін, ал дайындалған уақыты 2014 жыл. Мен өзіме екпе салдыруға қарсы емеспін. Бұл туралы ата-анам да құлағдар. Біз қызылша ауруының салдарымен таныстық. Вакцина салу қауіпсіз. Қайта өзімізді аурудан қорғайтын боламыз. Егер адамдар екпе ойлап тапса, демек оның денсаулыққа пайдасы зор болмақ. Айта кету керек, екпе салу жұқпалы аурулардан сақтанатын жалғыз жол. Шетелдерде аталмыш вакцина ақылы түрде салынады. Ал біздің елімізде бұл шара тегін жүргізіледі. Дегенмен де жасөспірімдердің денсаулығына алаңдамас үшін мамандар ата-аналарды түсіністікпен қарауға шақырады. Біздің учаскемізге қаралған мектеп бойынша 122 балаға екпе жасалу қажет. Бұлардың ішінде 85 ата-ана бүгінде өз рұқсатын берген. Әзірге қалғандары екпе салдырудан бас тартып отыр. Себебі күмәнмен қарайды. Әрине, біз олармен
мен жұмыс жасап жатырмыз. Жиналыс ашып түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Балалармен сынып сағаттарын өткіздік. Қызылшаға қарсы вакцина үнді елінен арнайы тапсырыс арқылы алынады. Бұл халықаралық стандарттар мен барлық қауіпсіздік талаптарына сай, дейді медицина өкілдері. Себебі 1995 жылдан бері халықаралық денсаулық сақтау ұйымының тапсырыс арқылы шығарылып келеді. Оны әлемнің 45 елі қолданады. Статистика мәліметтеріне сәйкес, әлемдегі әрбір үшінші балаға аталмыш компанияның вакцинасы салынады екен. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәртіпсіздік пен құқық бұзушылыққа қарсы нөлдік төзімділік қағидасын қоғамда қалыптастыру қажет. Мемлекеттік қызметкерлер жемқорлық қылмысына қатысты жазаны қатайтуды қолға алуда. Себебі бүгінгі таңда қоғамның басты сырқаты да осы болып отыр. Нұр Отан партиясының облыстық филиалында Ішкі істер департаменті, әкімшілік өкілдері мен білім беру басқармасының мамандары бас қосып, кеңестік отырыста көптің талқысына салды. Нөлдік төзімділік бұл азаматтардың теріс реакциясы немесе ең ұсақ құқық бұзушылықтармен де келісуді қаламауы. Себебі бұның бәрі қоғамның тыныштығын бұзады, өмір сапасын төмендетеді. Ең бастысы, бұл қылмыстарға бей-жай қарамай қоғамның назарын аудару қажет, дейді мамандар. Аталмыш жоба бұрындары да жүзеге асырылған. Биыл да өз нәтижесін беруде. Бүгін бұл шараларды орындау барысында қоғамдағы нөлдік төзімділікті одан әрі қарай дамыту мақсат болып отыр. Біз Нұр Отан партиясымен және әкімшілікпен бірлесе отырып, аталмыш жобаның толықтай жүзеге асуына атсалысудамыз. Мүдделі тараптар жағынан іске асып жатқан шара жастардың бойында мәдениеттілікті қалыптастыруға жол ашады. Нөлдік төзімділік бойынша жүзеге асырылып жатқан Стоп қылмыс жобасы бүгінде өз нәтижесін беруде. Ұсақ қылмыстардың саны азайған. Оған тіпті құқық қорғау өкілдерінен бөлек мектеп оқушылары мен колледж студенттері де қатысқан. Бұл өз кезегінде қоғамдағы жүгенсіз кеткен тәртіпсіздікті ауыздықтауға үлкен мүмкіндік береді. Стоп қылмыс жобасының негізі 6 бағыты бар. Бұның ішінде жаңағы құқық төзімділікті тәрбиелеу жастардың бойында, бұның ішінде жемқорлыққа қарсы жаңағы мәдениетілікті қалыптастыру. Осындай сынды өзінің бағыттары бар. Көбінесе енді жалпы халық, бұқара халықпен жұмыс істеу мақсатында жасалынып отырған жобалардың бірі ғой. Елбасымыз мемлекеттілікті нығайту және демократияны дамыту жөнінен кең көлемді міндеттерді белгілеп берді. Ұлт басшысы атап өткендей, біз тіпті ұсақ түйек құқық бұзушылықтарға, бұзақылыққа, мәдениетсіздікке төзбеуге тиіспіз. Себебі бұл қоғамдық тыныштықты бұзады, өмір сүру сапасын төмендетеді, деді. Қазақстандықтар құқықтық нигилизмді жеңулері қажет. Қоғамдық тәртіпті сақтауда қоғам белсенділік көрсетуі тиіс. Меруерт Балкиева, Жасұл Мақұлбек, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театры 84-ші маусымның шымылдығын ашты. Қазақ өнерін аймағымызда ғана емес, шетелдерде де танытып жүрген ұжым халықаралық сайыстарда жоғары деңгейде көрініп жүр. Театр маусымының дәстүрлі кезеңі жазушы-драматург Думан Рамазанның «Ұлы арман» спектаклімен басталды. Қоюшы режиссері Айбек Қырықбаев. Нұржүрек Жансүгірова, Махмұт Садыханов, Бижамал Кемалова, Асылзада Ахметқалиева, Боранбек Ахметов, Қымбат Жырқов, Зылиха Абдықалықова, көшеметтеріңіз ағайын! Сейфуллин атындағы бұл тарихи театр. Осы республикадағы ең алдын қатарлы театрлардың бірі болды. Өнер ошағында бүгінгі таңда 52 актер еңбек етеді. Қызыл кілемнің үстімен жүріп өткен осынау сахна шеберлерін көпшілік ілтипатпен қарсы алды. Алғашында жұмысшы жастардан құралған театрдың өзге елдерді мойындатқан үлкен ұжымға айналған ауыз сөйлегендер мақтанышпен жеткізді. Жаңа маусымның ашылуы жылдағыдан ерекше мәнермен өткізілді. Думан Рамазан жазған пьеса Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған тарихи шығарма. Ұлытауда 300-дің басын қосқан Абылай ханның дипломат ретіндегі, керемет саясаткер ретіндегі бір қасиеті осы қойылымда көрініс табатын болады. Премьера Абылай ханды қалмақ қонтайшысы қапыда қолға түсірумен басталады. Ақырында өзінің өжеттігі және алғыройлы шешендігімен қалден серенді сөзден өтіп, бас бостандығымен қоса қонтайшының қызы топшыды еліне алып қайтады. Спектакльде Абылаймен қатар оның айналасындағылар, сол замандағы халықтың тұрмыс тіршілігі, еліміздің тарихи, саяси жағдайларынан да көріністер көрсетіледі. Қойылымның соңы қалмақтардың іргесі сөгіліп, Қазақ мемлекетінің күшеюімен аяқталады. Сол кездегі үлкен биік жеңістері, халықтың басын бірігіп, барлығының ой арманының орындалғаны бүгінгі күнге жеткізген осындай рухы биік қойылымдар. Сондықтан да мен айтам, бұл біздің болашақ ұрпаққа да, қазір бүгінгі
көрермендердің бәрінің көңілінен шығады. Қоюшы режиссер мен актерлардың шеберлігі сондай, көрермендер де кейіпкерлермен бірге жылап, бірге күліп отырды. Драмалық қойылым жастардың патриоттығын оятып, еліміздің жарқын болашағына жол сілтейді. Бұған дейін Астанада Қазақ хандығы мерейтойында сахналанған пьесаны Жамбылдағы тойда да көрсету жоспарлануда. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қыркүйектің 8 күні сағат 19:30 мен 21:00 арасында Бұқар Жырау даңғылы және Әлиханов көшесінен Бейбітшілік гүлзарына дейінгі автокөлік жолдары жабылады. Қоғамдық көліктер Жауынгер Интернационалист көшесі жолымен жүреді. Қала әкімдігі жол кедергісі туындаған үшін кешірім сұрайды. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандық болсын.